Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Сіздермен BM Motors компаниясы. Біздің алған көліктерімізді отправкаға алып келдік. Құдай қаласа, осы жерден контейнерге артып жөнелтетін боламыз елге. Так, машиналар 25-30 күн ішінде Қазақстанға жетеді. Машинамен таныстыра кететін болсам, 21 жылғы К7, полный Signature комплектациясында, 13 мың пробегпен. Екінші машина кешегі алған Соренто, абсолютно новый, әлі пакетте шешілмеген пакеттері, 0 пробегпен, Gravity комплектациясы. Құдай қаласа, бұл көліктер бір ай ішінде елге жетіп, аман есен документтерін растаможка жасап, иелеріне табыстайтын боламыз. Сенім білдіріп, тапсырыс бергендеріңізге рахмет.